Тұншықтырғыш газбен улану адамдардың опат болуының бірден бір себебі. Өрт кезінде ауада тұншықтырғыш газдың шоғырлануы едәуір жоғары болады. Жылыту жабдықтарын дұрыс пайдаланбау, оның ішінде моншаларда, жабық бөлмелерде шылым тарту, пайдаланылған газдар, осының бәрі улануға әкеп соқтырады. Тұншықтырғыш газ қанға ауаны тасымалдайтын гемоглобинді бұғаттап, нәтижесінде улану басталады. Белгілері: бас айналу, жүрек айну, бас ауруы, галлюцинацияның пайда болуы, естен тану, тұншығу, сіңірдің тартылуы, бір қалыпты тыныс алмау, көгерген жерлердің пайда болуы, кома, өлім. Тұншықтырғыш газбен уланудан құтылу үшін өрт кезінде еденге қарай бүгіліңіз. Мүмкіндігінше тезірек ашық ауаға шығыңыз. Тұрмыста көмірдің барлығы жанып болғанша пештің жапқышын жаппаңыз. Әрдайым жабдықтар мен түтіндіктерді тексеріңіз. Ұйқыға бірнеше сағат қалғанда пешті жағыңыз. Желдетпейтін бөлмелерде шылым тартпаңыз. Уланудың алғашқы белгілері пайда болған жағдайда дереу медициналық көмекке жүгініңіз. Өміріңіз бен денсаулығыңыз сіздің қолыңызда.